Баршаңызға сәлем. Сіздермен бүгін осындай бауырдан керемет торт жасайтын боламыз. Столға қойсаңыз да холодный закуска ретінде әдемі болып көрінеді. Дәмі ерекше. Жасап көріңіздер осы рецептпен. Жаңа жылдық дастарханға қойсаңыз да керемет болады. Алдымен бауырды осылай турап алдым. Менде сиырдың бауыры. Блендермен болмаса мясорубкадан өткізіп алсаңыз болады. 2 жұмыртқа араластырып аламыз. Достар, каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Және сұйық май, сүт қосамыз. Описанияға құрамдарын жазатын болам. Тұз, қара бұрыш және ұнды салып араластырамыз жақсылап. Енді қызып тұрған табада май жағып, осылай екі жағын пісіріп аламыз. Блини сияқты пісіріп аламыз. Енді чеснок пен пияз, сәбіз турап аламыз. Сәбізді мен блендерден өткізіп алдым. Теркадан өткізсеңіз де болады. Және пиязды жақсылап қызартып қуырып, сәбізді қуырамыз. Тұзын, бұрышын сеуіп, дәміне қарай жасылап аласыздар. Міне дайын болды. Және укроп сеуіп жердім. Міне чеснок пен майонезді араластырып аламыз бөлек. Енді тортымызды жинаймыз. Формасы маңызды емес. Осылай салмамызды салып, майонезді жағып, бәріне сөйтіп жағып шығамыз. Достар, менің каналым ұнап жатса, каналыма тіркеліп, достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыз. Және бір жұмыртқаны пісіріп алып, бетіне себеміз. Укроп себеміз. Ас болсын.